Қазіргі президенті 8 бірдей қоғамдық ұйым үміткер ретінде таңдап отыр. Жастар мен спортшылар бастап, генералдар мен ардагерлер қоштаған коалиция елдегі ең ірі қоғамдық ұйымдар. Бүгін солардың барлығы жүздеген делегаттарының басын қосып жиын өткізді. Астаналық тілшіміз Әзиза Төлембей сайлау алдындағы қарбалас туралы. Бүгін Астанада сайлаудың нағыз қарбаласы басталды. Саяси науқанның көрігін қоғамдық бірлестіктер келтіріп жатыр. Олар бірінен кейін бірі кезектен тыс президент сайлауына өз кандидаттарын ұсынды. 2018 жылы өзгерген сайлау туралы заңды кеңінен қолданған ұйымдар өз атынан үміткер таңдады. Саяси аламанға бірінші боп Қазақстанның азаматтық альянсы кірісті. Бүгін таң атысымен бас қосқан альянстықтар ұзаққа созбай өз таңдауларын жасады. Ұйым мүшелері Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып отыр. Бүгінгі жиналысқа шейін, жиынға шейін баршама хаттамалар жолдап, телефон арқылы да Бану Ғани қызы, біз үлкен осы Қазақ еліндегі ұйымбыз. Неге Қазақстанның азаматтық альянсы өздерінің пікірін бірлесе отырып, елге шығармаймыз. Біз қалайтынымыз осы президенттік сайлауда бүгінгі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлын неге ұсыныс ретінде шығармаймыз. Ардагерлер де үнсіз қалмады. Олар бүгін 10-шы съезін өткізіп, жүздеген делегаттың басын қосты. Балалар мен немерелерінің болашағы үшін қазіргі президентке үлкен үміт артып, үміткер қылды. Үлкендердің игісіне интеллектуалды жастар Қазақстан Тим мен еріктілер қозғалысы да қосылған. 8 ұйымның қатарында Қазақстан мәслихат депутаттарының бірлестігі де бар. Бүкіл Қазақстан халқының, Қазақстан мемлекетінің алдағы 7 жылдағы бағыт-бағдары айқындалатын түс келіп тұр. Ол дегеніміз біздің көшбасшымыздың, біздің президентті сайлайтын науқан. Енді біз депутаттар бірлестігі Қазақстан бойынша. Біздің ойымыз бір арнадан шығып отыр. Біз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып отырмыз. 3000 депутаты бар ұйым күн тәртібіндегі жалғыз мәселені бір ауыздан қолдады. Ал генералдар кеңесі күздегі жолдаудан кейін президенттік сайлауға қатысуға бел шешкен, сөйтіп ең лайықты тұлға ретінде қазіргі мемлекет басшысын таңдапты. Қазақстанның спортшылары одағы да шетте қалмады. Мемлекет туын көтеретін бірден бір саңлақтар Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып отыр. Енді 8 бірдей ұйымның таңдауы түскен президенттің нақты қай бірлестіктің атынан орталық сайлау комиссиясына баратыны әзірге белгісіз. Ал ертең сайлау алдындағы қарбалас тіпті күшейе түспек, өйткені елдегі негізгі партиялар өз үміткерлерін жариялайды. Әзиза Төленбей, Темірлан Нұртаза, КТК.